Рахмет сізге. Рахметімді айтамын деп отырамын ғой. Әсіресе мен мамам рахмет Альфия қызға деп менімен сөйлескен сайын сізге рахметін айтады ғой. Кәдімгідей кетті. Алдын уайым еді ғой. Айнаға қарағым келмейді тұғын алдынше. Кәдімгідей жылағым келетін еді ғой. Анау кете ма кетпей ма деп ше. Осылай қалам ба болды деген сияқты емін таппасам деп кәдімгідей андай до того уже андай былтыр жаман стресс болды. Оның үстіне босандым. Алдыңғы жылы босандым ғой. Енді былтырда үйде өзім қарадым, декретте отырдым, стресс, депрессия. Оған мынау қосылды тағы, сонымен вообще андай настроение жоқ. Күйеуім де айтады ғой, биыл күліп қалдың ғой, былтыр атарға оғың жоқ болып отыратын ең дейді да маған ше. Есептесе миллионнан аса ақшам кетіп қалыпты ғой. Сіздікінен бөлек. Сіздікіне ары кетсе бір 150-200 мың кеткен жағы. Қандай результат көріп жатырмын. Оның алдында айттым ғой, миллионға жуық ақшам бекерге кетті ғой. Енді бәрін көрдік қой. Ананы бір көрейік, мынаны бір көрейік. Неден жазылатынын білмегеннен кейін ше. Мамалар ғой шынайы қуанатын. Рахмет сізге көп Алланың нұр жаусын. Сізді жолықтырған Аллаға мыңда бір шүкір. Шыны керек, Инстаграмға өмір сенбейтін рекламаларға сөйтіп көрдім да. Өйткені лампа деген мен кәдімгідей ойым кетті сізге ше. Баста Ташкентке де бардық, лампамен больницаға жатындар, лампамен емдейміз деді. Осы Шымкентте де неге кожны больницаға барған кезде лампа лучпен емдейміз деді. Ол кезде де менің кішкентай болды бөпелерім. Сосын мен емделе алмаймын, олай бара алмаймын, аптасына 2 рет келесің деді. Примерно қанша уақыт дегенім 1 жылдан 1,5 жылға дейін деді. Сонда аптасына 2 рет 1,5 жыл Шымкентке қатынауым керек та. Оны ойландым. В общем, жазылмайтын шығарым деп ойландым ғой түбінде. Сосын Айгүлмен сөйлестім. Айгүл не істеп жатсың десем, уже үмітімді үзгенмен деді. Айгүл шаршадым сымбат деді. Ананы да көрдім, мынаны да көрдім. Не айтады жұрт, соны ұстап тәршен күндерім болды деді. Шаршадым, шыны керек, ештеңе істеп жатқан жоқпын деді. Сосын оның алдында қандай еді? Народный здоровье бірдеңке бар еді ғой. Соны көрдім да, соны көрсейден Айгүл екеуміз де алдық. Оны 2 ай ма, 3 ай ма іштік, бірінші курсын бітірдік этапын. Одан результат көрмедік. Уже 2 рет, 3 рет бардық, менде әсер болмады, баламда кішкене әсер болды. Соған қуандым мен. Мақұл, мен емделмесем емделмей ақ қояйын, главный балам емделсінші деп соны апарып жүрдім. Сөйтіп жүріп Инстаграмнан көрдім. Өйткені Ташкентке де барғанда бізге 10 күн жатыңдар, больницаға лампамен емдейміз деді. Сосын мен айттым, мен жатамаймын, мен кішкентай бөпелерім бар, біреу емес екеу. Сосын мен жатамаймын дедім. Ол айтты, жатсаңдар результат болады деді. Жатпасаңдар енді осылай барып кеп үйде емделіп жүресіңдер, келген сайын бірдеңе берем, оны результатына қарай екінші нәрсе берем. Осым жазылғанша маған келіп кетесіңдер деді ғой. Ташкентке әр барған 100-150 мың теңге кетіп отырды. 3 рет па, 4 рет па бардық қой. Кірпік. Сосын шаршадым, шыны керек, кәдімгідей шаршадым. Тем более ата-енемен тұрамын үйде. Олар да ойлайтын шығар, ақшасын бәрі қайқа кетіп жатыр, результаты жоқ, несі жоқ деп. Любой адам айтпаса да енді бетіме ойлайды ғой. Бірақ енді ол кісілер де қолдады. Неге ала бересіңдер деген жоқ, ештеңеден жоқ. Әйтеуір атам қаяқ болса сояққа емдетіңіз, қай жерде емі бар сол жерге барыңыздар деп кішкене болса да поддержка беріп отырды ғой. Өзім ыңғайсызданатын едім да, ақшам бәрін кетіріп жатыр, бір результат болмай жатыр мына қызда деп айтама деп өзім де ойлап жүрдім. Солай жүріп әйтеуір сізді жолықтырды ғой. Андай шипасын берем десе демде екен ғой. Сен өмір Инстаграмдағы рекламаға сеніп, Инстаграм арқылы ештеңе алып көрмеген ғой. Соны әйтеуір бір Құдайдың өзі себепші қылды ғой сізді. Сосын Айгүлге айтамын ғой, Айгүл, қай жерге барсақ та лампамен емделіңдер деп айтады. Давай осыны алып көрейік деп. Сосын Айгүл айтады, білмеймін, шаршадым, сымбат, анадан да лечение болған жоқ, мынадан да лечение болған жоқ дейді. Мен айтамын, сенің бетіңде болмаған екен, сен де ішлей уайымдамайсың, денең жауап жүре бересің. Мен де тура бетімде болған, мен кәдімгідей стресске түсіп жатырмын деймін ғой оғанша. Сен мысалы тойға бара бересің, етек жеңің ұзын киіп, ал мен барамайын деймін да, макияжың өзіне білінеді. Болмаса каждый тойға барған сайын макияж жасатамын, оның өзі қандай ақша деп. Екеуміз бір-бірімізге кәдімгідей мұңымызды айтып аламыз ғой. Содан кейін тағы да бір кісі болғанда келіншегі сұрады. Оған да бердім номеріңізді, осы қызбен хабарласыңыздар, осы қыздан алыңыз